Армысыздар, сіздерме бірге Диаспорас. Бұл кезекші бөлім бағдарламасы. Төтенше жағдайлар, атышулы істер, қылмыстық тергеу мен заңдағы өзгерістер. Осының бәрі алдағы 5 минут бойы. Біздің бағдарламада. Жылдамдықта сырғанның салдары. Омбы Майқапшағай тас жолында газель жүргізушісі ірі жол апатына түсті. 3 метрдің өзі қауіпті. Атырау облысында бала құтқарылды. Алаяқты жасқа қарамайды. Астана полицейлері 43 жастағы азаматты ұстады. Алматыда жаяу жүргіншіні қағып кеткен мопед жүргізушісі ұсталды. Оқиға Төле би даңғылында өткен айдың соңында болған. Мопед тізгінінде болған азамат жаяу жүргіншілер өткелінде келе жатқан қызды қағып кетіп бірнеше метрге сүйреу апарған. Ол жолда құлағаннан кейін мопедист оқиға орнынан қашып кетіпті. Жүргізуші 23 жастағы жігіт боп шықты. Ол Алматыға басқа облыстан келген. Жас жігіт бейнебақылау камераларынан табылған. Айтуынша қорыққанынан тоқтамаған. Жол көлік оқиғасы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Жәбірленуші әлі ауруханада жатыр, дейді полиция. Ақмола облысында жүк көлігі аударылып қалды. Ол газельмен соқтығысты. Екі көліктің де жүргізушісі зардап шекті. Полиция оқиғаның мән жайын анықтап жатыр. Ал омбы Майқапшағай тас жолында болған жол апатына газель жүргізушісі кінәлі болды. Ол жылдамдықпен қашықтықты сақтамай, алдынан келе жатқан жүк көлігіне соқтығысқан. Инерцияның салдарынан тағы бір газель мен жүк көлігі апатқа ұшырады. Бұл екі көлік қарсы жолақпен келе жатқан. Абырой болғанда барлық жүргізушілер аман қалды. Желмен толқында кедергі емес. Шығыс Қазақстан облысының құтқарушылары екі ер адам мен бір балаға көмекке келді. Олар резеңке қайықпен бұқтырма су қоймасында аралға барған. Түнгі уақытпен қолайсыз ауа райы жағалауға өз бетінше жетуіне мүмкіндік бермеген. Салдарынан төтеншеліктерге хабарласуға тура келді. Атырау облысының құтқарушылары ауыр құтқару операциясын жүргізді. Ендер ауданында бала 3 метрлік шұңқырға құлап кетті. 2 жасар қызды төтенше жағдайлар департаментінде жұмыс істейтін жүргізуші алып шықты. Тар шұңқырға бүкіл топтан тек сол ғана сыйды. Төтенше жағдайлар министрлігі ата-аналарға балаларды қараусыз қалдырмау керектігін ескертеді. Оралда 90 жастағы қария қамалып қалды. Оның пәтеріндегі сыртқы есіктің құлпы сынған. Көршілер бірден 112-ке хабарласты. Құтқарушылар есікті арнайы құралдардың көмегі арқылы ашты. Әжейге медициналық көмек қажет болмады. Алматы облысында тағы бір зертхананың көзі жойылды. 36 жастағы ауыл тұрғыны есірткі сату үшін үйінде қарасора өсірген. Суару жүйесін орнатып жақсы өнім алуды көздеген, сатуға да дайындап үлгерген. Тәртіп сақшылары ер адамнан бір қорап кептірілген марихуана тапты. Ол қамауға алынды. Қазір тергеу амалдары жүргізілуде. Полиция оның сату арналарын орнатып үлгерді ме, жоқ па, тексеріп жатыр. Астаналық полицейлер айлакер алаяқты ұстады. Ол киім дүкендерін тонаған 43 жастағы ер адам сатушылардың сеніміне кіріп, қашықтықтан төлем жасауды сұраған. Ол бутиктен қымбат заттарды алып кеткен соң ештеңе төлемеген боп шықты. Алаяқты криминалдық полиция қызметкерлері ұсталды. Өз кінәсін толық мойындады. Полицейлер оны осыған ұқсас 6 қылмыс жасады деп күдіктеніп отыр. Барлық фактілер тексерілуде. Алматыда веб сататын жасырын нүктелер анықталды. Оның бірі Жетісу шағын ауданындағы көпқабатты үйде орналасқан. Заңсыз бизнеспен 27 жастағы қала тұрғыны айналысқан. Тағы бір жағдайда 31 жастағы ер адам кеңсені жалға алып веб саудалаған. Полицейлер заңсыз темекі тұтынуға арналған құрылғылардың интернеттегі сатылымын да қадағалап отыр. Тек шілде айында желіде жұмыс істеп жүрген 5 адам ұсталды. Олардан 10 мыңға жуық веб тәркіленді. Шымкентте бірқатар онлайн алаяқтық фактілер анықталды. Алдымен полицейлер ақша шешіп алатын дроперлерді анықтады. Содан кейін олар арқылы негізгі күдіктіні тапты. Ол жәбірленушілердің біріне елдегі ірі банктің акцияларын уәде еткен. Ол көрсеткен есепшотқа 500 000 теңге аударған. Операция барысында полицейлер екі жәбірленушіге ақшаларын қайтарды. Осымен жаңалықтар легі тәмәм. Сақ болыңыздар, заң бұзбаңыздар және біздің жаңалықтардан қалыс қалмаңыздар. Келесі кездескенше.